Елімізде тек қазақ халқы үшін ғана емес, тұтас түркі әлемі үшін теңдесі жоқ жәдігер табылды. Алматы қаласының тұрғыны Анаргүл Әмір екі басты самұрық құс бейнеленген Алтын Орданың туын жария етті. Тудың қасында сол дәуірдің көлегі де бар екен. Бұл жәдігерлер түпнұсқа ма? Бірнеше ғасыр бойы қалай сақталып келді? Толығырақ тілші материалында. Ну, никаких условий нет. Вот в таких условиях я его храню. Құнды жәдігер ұзақ жылдар бойы қойдың қарына сақталып келген екен. Әже апаларымыз кәдімгі сарымай сақтаған қарын. 2017 жылы Анаргүл Әмір қарынды ашып, ішінде баға жетпес байлық жатқанын түсінеді. Қазақстандық және ресейлік тарихшыларда бұл Алтын Орданың штандарты деген тоқтамға келеді. Содан соң туы музейге тапсырылған. Ондағы мамандар жәдігерді өңдейміз деп уәде берген екен. Алайда күні бүгінге дейін атқарылған іс жоқ. Осыған көңілі құлазыған Анаргүл Әмір жәдігерді кері қайтарып алыпты. Бұл жалау ата бабамнан ұрпақтан беріліп келе жатқан мұра. Соңғы атам Мырзағали, оның алдында атам Әмір, әкем сақтаған. Әкем көзін жұмғаннан кейін мен кірістім. Мені мойым елбасы білу керек. Қазақстанда Алтын Орданың жалауы бар екен. Но это вообще уникальный артефакт. Жәдігерді мамандарға көрсеттік. Қазақ оюларының білгірі Ерлан Қожабаев таңданысын жасыра алмады. Сөзсіз түпнұсқа дейді. Екі басты самұрық құс Алтын Орданың хандары Жәнібек пен Өзбек хан шығарған теңгеде бейнеленген. Оған дейін селжүк түріктерінің елтаңбасы болған. Ал түп тамыры сонау Сақ дәуірінен басталады дейді маман. Бұл өте ұқсайды 11-ші ғасырдағы селжүктардың штандартына. Құстың басы да дәл сондай. Да, мына жерде, да. Одан кейін мұрнын да дәл сондай, құлағы да сондай. Өйткені мен оны Бек Ибраев айтқан бұл не, самұрық құс. Өйткені самұрық құста құлағы бар деп. Әрине Алтын Орда мен селжүктардың байланысы бар. Өйткені ата бабалар бір ғой, бәрдер тұр. Танымал зергер Айжан Абдубайетова ту бөлшегінің табылуын рухани өміріміздегі сенсацияға балап отыр. Жібектен тоқылған штандарт Алтын Орданың 750 жылдығы қарсаңында талай зерттеуге арқау болары анық. Бұрынғы мысалы кездегі бұйымдарды жалпы симметрия қолданылған деген есеппен алатын болсақ, мынау кәдімгідей жартысындай несі сақталған. Демек осы жартысына қарай екінші жақтарын, мынау қалған жұрнақтарын зерттеп шама шарқынса қалпына келтіруге болатын сияқты. Алтын Орданың туын консервациялау мен қайта қалпына келтіру уақыт күттірмейтін іс. Әйтпесе ғасырлар бойы қарында сақталып келген мұра ауаға шыққан соң үгіліп жоқ болып кетеді. Реставрацияға жауапты мемлекеттік мекемелер не болмаса меценаттар атсалыспаса өзімнің шамам жетпейді дейді жәдігердің иесі Анаргүл Әмір. Гүлжан Көленқызы, Ланнармек, Эдуард Кон, Сержан Жұмабаев, қорытынды жаңалықтар, Алматы.